Семей заман талабына сай ыңғайлы қалаға айналуға тиіс. Облыс орталығы өнеркәсіптер мен көліктерге емес, қала тұрғындарына қолайлы мекенге айналуы қажет. Абай облысының жұртшылығымен кездесуде мемлекет басшысы инфрақұрылымы әбден тозған, жылу электр орталығынан шығатын зиянды қалдықтар ауаны шектен сыластап жатқан қаладағы мәселелерді түпкілікті шешетін уақыт жеткенін айтты. Ал тұтас аймақтың 9 жолдың торабында Ресей мен Қытаймен шектесетін ескерсек, осы мүмкіндікті ұтымды пайдалануға болады. Оның үстіне ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін кәсіпорындардың жұмысын жандандыру керек, себебі кезінде Семей өңірі бүкіл республикаға тіпті алыс жақын шетелдерге ет, сүт, тері, жүн өнімдерін шығарған. Бұл да Қасым Жомарт Тоқаев назар аударған бір мәселе. Әріптесім Талғатбек Әбдіқожа тарқатып айтады. Семей ұлылар мекені, алаштың астанасы, 9 жолдың торабы. Қазақстан үшін қаланың рухани және саяси стратегиялық маңызы зор. Аймақ Ресей және Қытай сынды алпауыт елдермен шектеседі. Сондықтан транзиттік әлеуеті жоғары. Жаңадан құрылған Абай облысы өз дамуында осы мүмкіндікті ұтымды пайдалануы тиіс. Сонда Астана, Алматы, Шымкент және Ақтөбе сияқты ел дамуына да өз үлесін қосады. Жергілікті зиялы қауым өкілдерімен кездесуінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп өңірге қатысты бастамаларымен бөлісті. Жыл басынан бері жаңа облысқа 197 миллиард теңге инвестиция тартылған. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 750 миллиард теңгеге жуықтады. Ілгерілеу бар, бірақ әлеуеті толық ашылған жоқ. Әсіресе тасымал саласында өңірдің мүмкіндігі мол. Еліміздің көлік әлеуетін дамыту үшін бақты арқылы Қытайға баратын темір жол желісін салуды жоспарлап отырмыз. Бұл темір жолды міндетті түрде салуымыз керек. Үкімет осы мәселемен айналысады. Өңірде құрғақ порт, логистикалық парк салып, көлік дәлізін дамыту қажет. Халықаралық маңызы бар күре жол Семей арқылы өтеді. Сондықтан ең алдымен қаладағы екі көпірді жөндеу қажет. Биыл мұнда жаңа көпірдің құрылысы басталды. Үкімет облыс әкімдігімен бірлесіп, оны 3 жылда салып бітіруге тиіс. Кезінде Семей өндірісі өркендеген, тірлігі қыз-қыз қайнаған қала еді. Алайда облыс мәртебесінен айырылғалы тұрмысы төмендеді. Инфрақұрылым әбден тозды. Енді өз алдына жеке облыс ретінде құрылуы өңірді қайта түлетеді. Инвестицияның келуіне, өнеркәсіп пен жұмыс орындарының ашылуына, шағын және орта бизнестің дамуына жағдай жасайды. Аймақта республикалық бюджеттен тікелей қаржыландыру жүйесі жүзеге асады. Семей қаласының инфрақұрылымы әбден тозған. Бұл белгілі нәрсе. Жазда ыстық су жоқ. Ал қыста үйлер жылынбайды. Қаладағы жылу электр орталығынан шығатын зиянды қалдықтар ауаны шектен тыс ластап жатыр. Бұл мәселелерді түпкілікті шешетін уақыт жетті. Сондықтан үкіметке әкімдікпен бірлесіп, Семейде заманауи жылу электр орталығын салу және инфрақұрылымды жаңарту мәселесін қарастыруды тапсырамын. Семей дегенде полигон қасіреті еске түсетін анық. Зұлматтың зардабы әлі бар. Қаншама жер игерілмей бос қалды. Енді геологиялық зерттеулер жүргізіп, тау-кен өндірісін жандандыратын уақыт жетті. Ауыл шаруашылығына жарамды жерлер анықталып, пайдалануға беріледі. Осылай деген президент ядролық сынақтан зардап шеккендерді оңалту да өзекті екенін айтты. Семейде еліміздегі негізгі медицина университеттерінің бірі орналасқан. Қазір менің тапсырмаммен білім ордасы жанынан көп бейінді аурухана салу мәселесі қарастылып жатыр. Менің тапсырман бойынша Семейде онкологиялық диспансердің радиологиялық орталығы пайдалануға берілді. Балаларды оңалту орталығы салынып жатыр. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында аймақта 65 нысан салынады. Біз ядролық сынақтардан зардап шеккен азаматтарымызды оңалту мәселесіне баса мен беруіміз керек. Тарихи өлкеде мәдени танымдық туризмді дамытуға да мүмкіндік бар. Ол үшін қажырлы еңбек керек. Осы тұста президент Хакім Абайдың талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой деген сөзін тілге тиек етіп, жастарды білімге, еңбекке және отанын сүюге үндеді. Өңірдің және республиканың дамуына айрықша еңбегі сіңген азаматтарды марапаттады. Мен мамандығым мал дәрігері. Сол салада еңбек еттім ауыл шаруашылығында. Мал дәрігерлік қызметтің ең төмендігі буынан бастап, бет техниктен бастап, сапқозын директорына дейін арада еңбек еттім. 80 жастан асқанда парасат ордын
berip marapattap jatır. Sol üçin de prezidentimizge ülken rahmet aytamız. Жергілікті жұрт президенттің бастамаларын ыстық ықыласпен қабылдап, ризашылығын білдірді. Сосын мемлекет басшысы көптің ортасына келіп, ортақ фотоға түсіп, жиылған жұртқа алғысын білдірді. Талғатбек Абдуғожа, Ербол Дайыров, Дулат Ентебеков, Семейден.